Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру бұл Қазақстанда 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап енгізілген жүйе. Осы уақыттан бастап қазақстандықтар медициналық сақтандыру қорына ақша аудара бастады. Және қазір жоғары технологиялық медициналық қызметтерге тегін қол жеткізе алады. Бұл жүйенің енгізілуі денсаулық сақтау саласын қаржыландыруды 2,5 есе арттырды. 2019 жылы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізілге дейін кепілдендірілген тегін медициналық көмектің көлеміне шамамен 1 триллион теңге бөлінген болатын. 2024 жылы 2,8 триллион теңге бөлінген. Оның ішінде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру бойынша 1,2 триллион теңгеден астам қаражат қарастырылған. Бұл медициналық көмектің қолжетімділігін жақсартуға мүмкіндік береді. Основные принципы ОСМС это міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың негізгі принциптері бұл әлеуметтік бағыттылық, яғни барлық 11 миллион азамат міндетті жарналарды төлеуі тиіс. Сондай-ақ бұл жүйе халықтың денсаулығына қатысты бірлескен жауапкершілікке негізделеді. Оны мемлекет, жұмыс берушілер және азаматтар көтереді. Барлық науқастар төлем көлеміне қарамастан медициналық көмектің толық көлеміне құқылы.